Енді ел жаңалықтарымен жалғастырайық. Қостанай облысында көктемгі тасқын кезінде мыңға жуық электр бағаны құлап 14 елді мекен жарықсыз қалған еді. Қазір барлық ауылдарға тоқ берілді. Алайда электр желісінің бұзылған тұстарын қалпына келтіру жұмыстары әлі жүріп жатыр. Жауапты мамандар жұмысты бірер күнде толық аяқтаймыз дейді. Арғысын әріптесім айтады. Аудан орталығы Амангелдінің Үрпек ауылына тартылған электр бағандарының 40-тан астамын тасқын су қиратып бұзып кеткен. Қазір Үрпек жарықты арқалықтан алып отыр. Ал бұрынғы электр желісін жөндеу жұмыстары әлі жалғасып жатыр. Үрпек ауылы 1,5 айға жуық жарықсыз отырды. Сол кезде мұндағы жұрттың бәрі тоқпергіш генераторды пайдаланды. Шағын қондырғы қазір де әр үйде бар. Әлі қандай жағдай болады деп сақтап отыр. Осы 14 шақырымның 10 шақырымдай жерін су бұзып кетті жолдың бәрін. Әр жерде үзік-үзік сол жерлердің барлығында жұрт жаяу тасыды, бұны қайықпен тасыды. Одан кейін баған керекті жа қоректі бензинін тасыды. Енді біраз халық әуреге түсті. Айта кету керек, бағандар қойып электр желісін тез арада іске қосу үшін сала мамандары тынымсыз еңбек етті. Соның арқасында 1,5 айдың ішінде жарықсыз қалған барлық ауылдар электр қуатымен қамтылды. Кейбір елді мекендердің көшесіне де жарық шамдар орнатылды. Ауылдың ішінде түнгі жарық орнатылды. Биыл 25 миллион теңгеге 145 баған, 147 прожектор орнатылды. Су тасқыны әсіресе Амангелді ауданының электр тарату жүйесіне үлкен нұқсан келтірді. Бағандары құлағанынан тыс қосалқы станциясы істен шығып, көптеген ауыл аймақ қараңғы түнек құшағында қалды. Жаз мезгілі ұзақ уақыт су кетпей, жер кетпей жөндеу жұмыстарына да біраз кедергі келтірді. Амангелді бізде электр подстанциядан Иманов ауылына қарай жүретін үлкен 110 киловаттық электр желісі бар. Сол электр желісінің жұмдық үлкен бағандар мұз кезінде қиратып кеткен болатын. Су кезінде және алыстан дефектовка жасап бағаларды. Ол кезде бағандар тұрып-тұрып, кейбір бағандар, кейбіреу су кепкеннен кейін құлады. Сондай мәселелер болады. Сол себептен осы жұмдық бағандарды сол қазіргі таңда қойып, бүгін бітіру керек. Облыстың оңтүстік өңірлерінде электр желісін іске қосуға үкімет қорынан шамамен 1 миллиард 300 миллион теңге бөлінген. Мағауия Қалиев, Сергей Трахтенберг, Қостанай облысы, 24 кезет.